Маңғыстаудағы Каспи битум зауытының 200-ге жуық жұмысшысы алдағы саяси науқанға белсенді атсалысуға дайын. Жол құрылысына қажетті битум шығаратын бірегей кәсіпорында тер төгіп жүрген жандар елбасы ел тағдыры үшін маңызды шешім қабылдады деп есептейді. Себебі әлемдегі экономика мен саяси ахуал мың құбылған шақты мәжіліске сайлаушылардың жаңа сеніміне ие болған депутаттар қажет. Олардың алдында ұлт жоспарын тиімді әрі жедел жүзеге асырып, елдегі тұрақтылық пен ауызбіршілікті сақтау міндеті тұр. Сондықтан жаңа мәжілісмендерге артылар жүктің салмағы да ауыр болмақ дейді. Біз елбасының қабылдаған шешімінен өте үлкен жетістіктер күтеміз. Біз көп ұлтты ел бола тұрып, бүкіл әлемге дәлелдедік біздің қандай қиыншылықтарда болса да еңсере алатынымызды. Бұның барлығы бірліктің арқасы. Бірлік бар жерде тірлік бар деп қазақ атамыз бекер айтпаған. Енді бұл алда болатын өзгерістерден күтетінім ең бастысы жұмыс орындары сақталып, халықтың әлеуметтік жағдайын төмендетпеу.